Балқаш қалалық әкімдігі мен көптеген дүкендер арасында жасалған меморандум бағаның тұрақтылығын сақтауға жол ашты. Маңызды келісімнің арқасында мыс шаһардағы азық-түліктің құны да қолжетімді. Мысты шаһарда 278 бизнес нысаны бар. Ал Балқаш қалалық әкімдігі мен 185 дүкен арасында меморандум жасалған. Олардың арасында бір қатары әлеуметтік павильондар. Сауда орындарында базар құнынан төмен бағамен 19 түрлі азық-түлік сатылады. Осылайша тұтынушылар үшін тиімділігі теңдесіз келісім тауар бағасын тұрақтандыруға жол ашты. Тауарды көтерме бағамен әкеліп жеткізетін 8 кәсіпкермен меморандумға отырдық. Олардың арзан азық-түлік сататын 16 нысаны бар. Осы жылы 16 ауыл шаруашылығы жәрмеңкесі өтті. Берекелі шарада 80 тонна ет пен 31 тонна көкөніс. Бакалея өнімдері 14,9 тонна. Ал сүт өнімдері 8,7 тонна халыққа төмен бағамен сатылды. Меморандум мақсаты тұрақты баға демекші. Шырайлы шаһардағы әлеуметтік павильонның сөрелерінде самсап тұрған тауарлардың құны да қолжетімді. Мұнда картоптың бір келісі 155 пен 160 теңгенің аралығында тұрады. Постоянно клиенттер бәрі бар. Тавар бәрі молшылық, жеткілікті. Бағасы да жақсы. Ал Балқаш қаласының тұрғыны Күләш Минасипова жеміс-жидек пен көкөністі осы дүкеннен күн сайын көптеп алатынын айтады. Мұндағы тауарлардың бағасы нарық құнынан 10-15 пайызға төмендеп отыр тұрақты тұтынушы. Я здесь потому что устраивает эта цена. Бағалары өте қолайлы. Қалтамызға салмақ салмайды. Тауарлардың түр-түрі жетіп артылады. Қашық жердегі Қарағанды облысына бармай-ақ осы дүкеннен барлық керек азық-түлікті жиі сатып аламын. Айшатты әлеуметтік дүкенде де жұрттың легі бір сейілмейді. Ауыл шаруашылық өнімдер мен азық-түліктің бағасы да тиімді. Біздің ашылғанымызға бір жылдай уақыт болды. Өте көп тұтынушылар уже келеді деп айтсам болады. Продуктлардың барлық ассортименттері бар. Халыққа ұнайды. Бүгінде өңірде азық-түлік құны тұрақты екенін айтады. Балқаш қалалық кәсіпкерлік және ауыл шаруашылық бөлімінің сектор меңгерушісі Ақмарал Сәденова. Бұл маңызды меморандум нақты нәтижесі деді жергілікті тұрғындар. Жанбота Рахметуллаұлы, Қабыл Байдуллаұлы, Нұржан Табриз, Сарыарқа телеарнасы үшін арнайы Балқаш қаласынан.